Осы пресс-конференция басталғаннан кейін пресс-турды көрсетіп шықтық. Өзінің бөлдігер қырдал әлбетті жүрек емес, көп мәселелер бар, бұл үшін қарағастан бүгін күнде жылы өретті бөлгені Бішек шарына жылылық беріп атады, деректі бөлім бөлмес тілек қаршы бұрып, бүгін күнде өндірілген электрлерге дағы талам бола кетіп жатты, жылылық та бөліп жатты, бұларда бұл да беріліп жатады, бұрып тілек қаршы деректі бөлім бөлмес дәбі жылға талап кетейін, осыған байланысты сен өзіңіз бөлдіңіз елдің арасында арғандай сөз жүріп атады, жылылық ретті бөлмегенде авария болды, іштен көптен шығып кетті деп, ол әлбетте бұзулар болды, ескі тетісті, бірок жаңа тетісіміз азыр жақсы үлгеріп іштеп жатады, бірок қырдал бәрі жылға атап кеткен жүрек емес, бірақ соған жараша біз бүгін іш әрекет қылып жатамыз. Температура кескі түрде төмендеп кеттік, бізге көп проблемалар жаратты. Біз біріншіден елден шағын тұрғындарынан сондай қырдалға душарылғанына біз кешірім сұраймыз, әлбетте. Жылылық бойынша айтып кетсек, бүгін күнде қазіргі мезгілде бізде 5 тарам бар, жылылық реті болып шыққан тарамдан. Олар запад 1, запад 2, запад 3, жаңа восточный деген аламединде кетеді. Бізде бүгін күнде мәселе бір ғана запад 3-те біраз нашарлық болады, оның температура режимі төменірек болады. Қалған жағында біз 60 градустың төңірегіне беріп отырмыз. Осы 60 градусты қармаған әрекет қылып отырмыз. Бүгінгі запад 3-те бізде 60-тың төңірегіне болады. Бүгінгі күнде күнетуі іс әрекеттер болып отырады. Қосымшада біз генераторларды іші кіргізіп отырмыз. Сат сайын біз температураны көтеруге әрекет қыламыз. Бүгінгі күнде іште 9 плюс 1 катлагрегат іште отырады. Жаңа 5 турбо агрегат іште отырады. Жалпы айтсақ 18 катлагрегат, 9 турбо агрегат бар. Бүгінгі күнде ошондо 9, 10, 5, 15 адам іште отырады. Тең жарымы іште отырады бізде. Да. Бұл азыркы бүгінгі күнде электрэнергиямен жылылык берип аткан ошол эмеге кошулган оборудованиянын саны. Кошумча бизде 24, 23, 18 деген генераторлорубуз, катодорубуз резервде турат. Аларды биз кошумчада кошуп атабыз. А бирок модернизациядан өткөн цех оказывается жылылык бербей турбайбы? Жылылык берет, ал жерде модернизация өткөн жаңы буу казан, от казандар алардын режими иштетилиш үчүн алар электрификационно ыңгайлашылган. Мындай айтканда 150 мегаватт электрэнергия чыгат, да кошумча 100 килокалория жылылык чыгарып берет. Жылылык берип атат. Сен өзүңөр көрдүңөр, ошол жерде тополог көрсөтүлдү. 150 мегаватт жана кошумча жылылык чыгарат ал жерде. Кызыл мегаватт, жашыл бул килокалория. Бүгүнкү күндө эскиден көп чыгып атат. Эмне дегенде эски менен түзмө түз иш аракетти жылуулук менен электр энергияны бирдей чыгаруу. А жаңыныкы электр энергия кошумча жылуулук чыгуу. Нарушения вы видели? Никаких нет. Нарушения было только в насосе. Насос полностью тот объем, который должен был давать. Но, к сожалению, по манометрам мы 400 видели, фактически приходило 200. Почему это случилось? Это с поломка насоса. Вы сказали, не смогли это не взять для технического персонала. Это в связи с тем, что погода похолодала. Очень много причин. Эти причины будут перечислены решением комиссии. Ошол 386 миллион ичинде кирген нерселер. Биринчи, жанагы төрт турбогенератор, 8 казан демонтаж болунду. Ошондой эле эски топливоподача, мурун иштен эксплуатациядан алынган. Ошолор баары демонтаж болуп, жаңы блоктор үчүн строительный площадка даяр болду. Ошол площадкага жаңы 2 блок, 350 мегаваттык 2 блок монтаж болду и ошолорду 2 турбинаны камсыздандырган 2 казан, бул казан монтаж болду да. Ошол 386 миллион доллардык иш боюнча дагы көп кошумча иштер да жасалган. Мисалы, долбоор боюнча бир казан 550 тонна саатына берет турган казандар болчу. Бирок биздин условияларга туура келиш үчүн аларды 710 тонна саатына берет турган
казандар коюлду. Алар мындай мурунку проектке караганда 29% көбөйдү да. Андан тышкары мына топливо подача деп жаңы топливо подача курулду. Ошондой дополнительный көп иштер жасалды. С момента начала аварии, ну, развития 27-28 числа, сегодня наши сотрудники ходят по квартирам, снимают показания реальные температуры в помещениях, причем там, где без обогревателя, без ничего, чтобы знать реальную температуру в квартирах. С учетом этого будет произведен, согласно этой методике, перерасчет.